Ақжол партиясына қатысты арандатушылық әрекеттер орын алып жатыр ма? Партия төрағасы Азат Перуашев телеграмм желісінде жалға беруші Ақжол партиясының Алматы қалалық филиалынан офисті босатуды талап етіп жатыр деп жазды. Дәл сайлау науқанында филиалдың жұмысы қызып жатқан сәтте ғимаратты босат деу түсініксіз дейді партия төрағасы Перуашев. Оған қоса сайлау болады деп мәжіліс таратылардың алдында осы партияның мүшесі болған экс-депутат Азамат Әбілдаевтың әрекеті ақжолдықтарды да алаңдатқан еді. Бұл саяси ойын ба? Бұл жайында партия сергесімен өткен шағын сұхбатта айтылды. Жалпы сайлау науқаны саяси партиялардың бойына қан жүгіртетін кез. Дәл осы кезде қай партияның күші басым, қайсы бәсекеге қабілетті екенін көруге болады. Оған қоса партиялар арасында пікірталас, сыни ойлар да айтылып жатады. Ақжол партиясының серкесі Азат Перуашевтың өзі айтқандай, сынақсыз өмір болмайды, партияда тірі организм. Ал алдағы парламент мәжілісі мен мәслихаттардың сайлауына түсеміз деп кандидаттарын бекітіп, орталық сайлау комиссиясынан тіркеуден өтіп жатқан сәтте Ақжол партиясының Алматы қалалық филиалы жалдап отырған ғимараттың иесі офисті босатуды талап етуде. Бір қызығы, жалға беруші бұл талапты бір жақты тәртіпте жазған. Перуашевтың айтуынша, қазір партия ғимаратты босатса, сайлауға тіркелу құқығынан айырылып қалуы мүмкін. Бұл жерде партияға қатысты қарсы әрекеттер жасалып жатқан сияқты, дейді ол. Қазір босатсақ, мысалы, олай болса, филиалымыздың адресі өзгереді. Филиалдың адресі өзгерсе, бұл деген оның несі тіркеуден де шығаруы мүмкін. Көріңіз бе, яғни бұл шешімнің, бұл жалпы бұл әрекеттің нәтижелері терең болуы мүмкін. Мен бірден ол әдейі жасалған саяси мағынасы бар, саяси арандатушылық деп айту деген, бұндай не дейміз, бұндай күдігіміз бар, ал бірақ оның артында не тұр екен деп әлі дұрыстап анықтап алуымыз керек сияқты. Бұл ақжолдықтарға қатысты жасалып жатқан қисынсыз әрекеттің бір ғана емес. Бұған дейін партияның белсенді мүшесі, екі шақырылым депутаты болған Азамат Әбілдаевтың сұхбаты елді бір шулатқан есімізде. Әбілдаев Украинаға қатысты Ресейдің әрекетін қолдайтынын мәлімдегенді. Оның бұл сұхбатынан соң Ақжол партиясы Азамат Әбілдаевты партиядан шығарып, депутаттық мандатынан айырғанды. Сауалының парламенттік мінбеден сөйлеген сөзі сондай ұлтшыл болған. Кенесары ханның басын Ресейден қайтару жөнінде Әбілдаев бізге келген министрлерді, мемлекеттік қызметкерлерді осы орысша сөйлегені үшін қатты сынады, аяқ астынан мынандай бұрмалауы деген қызық және де түрлі осындай не дейміз, күдікке жол беріп отыр. Бірақ осы Украинаға соғыс қашан осы өткен жылының ақпанда басталып кетті ғой, содан бері мүмкін кішіне оның осындай орысшыл болып кетті, кім білсін. Айта кетейік, жаңадан тіркелген алдағы сайлауға түсуге сақадай сайланып отырған байтақ жасыл партиясының төрағасы Азаматхан Әміртаев ақжолдықтарды сынап парламентте бизнесмендерге орын бермеу керек деген болатын. Ақжол партиясы болса жасылдар партиясын бәсекелесі ретінде көрмейді. Ақжолдың басты бәсекелесі аманат, себебі ақжолдықтардың көздегені билік үшін күрес, дейді Перуашев. Мен естігенімше сол сіз айтқан партияның төрағасы өзі ана партиялық тізіммен емес мажоритарымен түсейін деп жатыр, яғни өз партиясына сенбейді өзі де тізіммен өтпеймін. Көрейік, мен үшін бізде бір ғана бәсеке бар, бұл аманат партиясы. Біздің мақсатымыз ана екінші орын алу емес, үшінші орын алу емес, біздің мақсатымыз жеңіске жету. Біздің мақсат кез келген саяси партияның мақсаты бұл билік үшін күрес. Билікте қазір аманат партиясы. Бүгінде Ақжол партиясының 300 мыңнан астам мүшесі бар. Партия орталық сайлау комиссиясына мәжіліске депутаттық үміткерлердің тізімін және тиісті құжаттарын тапсырды. Ақжол партиялық тізіммен 54 үміткерді, ал мажоритарлы жүйемен, яғни бір мандатты округтен 24 адамды ұсынып отыр. Әселім Қалкиен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.